Ел жаңалықтарына оралсақ, Павлодар облысының Лебяжі ауданында қарбыз фестивалі өтті. Жеміс-жидектің жаңа түрлерін өсіріп, халыққа ұсынатын игі дәстүр биыл да жалғасын тапқан. Жаңадан пайда болған холодок және бананза сұрыптары Ресейге жөнелтілуде. Жыл сайын Шарбақты ауылында өтетін қарбыз тойын тілшіміз Қарлығаш Қасиетова да тамашалап келді. Аудан тұрғындары мен бағбандар қыркүйек айын асыға күтеді. Себебі бұл қауын қарбыздардың нағыз пісіп жетілетін уақыты. Биылғы жаздың жайлы болуы қарбыздың шығымына оң әсерін берді. Біз осы көкөністерден, жеміс-жидектерден, қарбыздан өте көп қолдан істеген бұйымдар әкелдік. Қарбыз фестивалі құтты болсын. Аудан бойынша ең көп дақыл өсіретін Қайрат шаруа қожалығы ағымдағы жылда топ жарды. Фестивальға қатысушылар шаруашылық өсірген қарбыздың жаңа түрлерімен танысты. Міне сорт холодок, мына сорт Россияға жібереміз, экспортына ориентированный сорт бұл. Биыл бұл сортты көп ектік біз. Биыл жаңа сорт лихат. Негізі хит сезона бізде сорт бананза, но сорт порционный для супермаркетов. Шаруашылық биыл қарбызбен қоса асқабақ өсіруді қолға алды. Өйткені асқабақ тұқымына сұраныс мол екен. Келешекте өңдеу цехын ашуды жоспарлап отыр. Осы біздің жерде асқабақ жақсы өседі екен, жақсы орожайымыз. Қазір жинап жатырмыз, экспортқа сол әкетіп жатыр. 10 гектарға артық ектік былтырға қарағанда. Қауынның шығымы өте жақсы. Қауындарды қалаға, район орталығына жіберіп жатырмыз. Былтырлар Астанаға жібергеміз, Россияға жібергеміз. Қауын қарбызымен танылып, жемістің отанына айналған Лебяжі ауданында қарбыз алқаптарының саны артқан. Бақша дақылдары шамамен 2000 гектар алқапталып жатыр. Бақша дақылдарын жинау науқаны өзінің мәресіне жетейін деп жатыр. Сосын аудан бойынша өзімізде 13 шаруа қожалығы осы өніммен айналысатыны 48 сорттан астам әртүрлі нелері бар, өздерінің түрлері. Сондықтан айтатынымыз, енді биыл Қайрат шаруа қожалығының негізінде жаңа тұқымдық ашылған болатын да шаруа қожалық. Сондықтан айтатынымыз, енді ары қарай дамый берсін. Қарбыз фестивалінде үздік шаруашылықтар марапатталып, жиналған жұртшылық көптеген сайыстардың куәсі болды. Қарлығаш Қасиетова, Арман Якубов, Алексей Омельницкий, 24 KZ, Павлодар облысынан.